2021 жылдан бастап еліміздегі барлық толық жасақталған мектептер жан басына қаржыландыру жүйесіне көшеді. Бұл жоба білім сапасын арттырады. Ал қосымша сыйақы ұстаздардың нәтижелі жұмыс істеуіне ықпал етеді. Мұндай жүйе Америка, Австралия және ТМД елдерінде сәтті іске асырылған. Елімізде 2013 жылдан бастап 70 мектепке сынақ ретінде енгізілген жоба туралы келесі бейнематериалда. Орта білім беруді жан басына қаржыландыру жобасына сәйкес мектептерге қаражат әр оқушыға бөлінеді. Бұл бюджет қаржысын тиімді пайдалануға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Ең бастысы, ұстаздардың еңбекақысы көтеріледі. Жаңа жүйе бойынша 2018 жылы әр оқушыға бөлінетін қаржы шамамен 200 мың теңге көлемінде болмақ. Я думаю, что мы. Меніңше жан басына қаржыландыру мектептер арасында бәсекелестікті арттырады. Олар білім сапасын көтеру үшін жаңа әдістемелерді енгізуге тырысады. 2021 жылдан бастап жоба барлық толық жасақталған мектептерге енгізіледі. Сондықтан жаңа жүйедегі кемшін тұстарды талқылап анықтап алуымыз керек. 4 жыл бұрын жан басына қаржыландыру жүйесі Талғар қаласының мектептерінде сынақ ретінде енгізілген. Нәтижесінде білім көрсеткіші көтеріліп, ұстаздардың ізденісі артқан. Білім және ғылым вице-министрімен кездескен ұстаздар жаңа жүйенің тиімділігі мен әлі де жетілдірілетін тұстарын ортаға салды. Бүгінгі таңда осы жобамен жұмыс істеуге төселдік. Бұл жобаның ең басты ерекшелігі ұстаздың мәртебесін көтеруге өзінің үлкен септігін тигізе біледі және ұстаздар аянбай еңбек етуге, нәтижелі еңбегін көрсетуге мүмкіндік туатын жоба деп ойлаймын. Қаржыландырудың жаңа жүйесі бойынша жақсы нәтиже көрсеткен ұстаздарға арнайы сыйақы тағайындау қарастырылған. Ал мектеп бюджетін бекітіп, қаржыны игеруге мектептердегі қамқоршылық кеңесі атсалыспақ. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, хабар 24, Алматы облысы.